құрметті отандастар баршаңызға мәлім қазір әлемдегі пандемияға байланысты қалыптасқан жағдай күрделене түсуде коронавирустың таралуы бәсеңдемей отыр кейбір елдерде бұл індет қайтадан ушығып бара жатыр әлем бойынша осы вирусты жұқтырғандардың саны шамамен 12 миллионға жетті соның салдарынан 500 жүз мыңнан астам адам қайтыс болды сол себепті бір қатар елдерде карантин тәртібі қайта күшейтіліп әуе көлік қатынасы қайтадан шектелді өкінішке қарай біздің елдегі жағдайда оңай болып тұрған жоқ мемлекеттік комиссияның шешімімен бесінші шілдеден бастап елімізде екі апталық мерзімге карантин шаралары енгізілді бұл аса қажетті шешім болды жағдайдың тұрақталатыны сөзсіз оның алғашқы белгілері де бар Сонықтан алдағы екі апта біздің болашақ қадамдарымыз үшін шешуші кезең болмақ барлық азаматтарды тағы да карантин ережелерін қатаң сақтауға шақырамын